Қайырлы күн! Бөлімдік және 90-дық жиынтық бақылауларды қалай білген академия порталы арқылы тапсыруға болатыны жайлы осы видеода түсіндіремін. Экранның оң жақ бөлігінен өзіңізге қажетті тілді таңдаңыз. Назарларыңызда 1 және 11 сыныптар аралығындағы жиынтық бақылаулар. Өзіңізге қажетті сыныпты таңдасаңыз, жаңа бетке өтесіз. Білген академия порталында жиынтық бақылауларды тапсырудың 2 нұсқасы қарастырылған. Бірі өзі құрастырған дайын жұмысты жүктеу арқылы, екіншісі біздің порталдағы жиынтық бақылауларды таңдау. Білген академия порталындағы жиынтық бақылауларды сатып алу үшін біздің порталға тіркеліп, жеке амиалыңызды толтырыңыз. Ал енді жиынтық бақылауларды тапсыру үшін өз тобыңызды құрсаңыз болады. Тобыңызға тіркелген оқушыларыңызды таңдаңыз. Тобыңызды өзгерту немесе өшіру арқылы өзгерте аласыз. Ал енді тапсырма жіберу үшін тапсырма жіберу бөліміне кіріп, жаңа тапсырманы қосу батырмасын басыңыз. Бұл бетте группаңызды таңдап, тақырыпқа атау қоюға болады. Уақытқа шектік қоюға немесе қоймауға болады. Қоймаған жағдайда тапсырманы өткізу уақытын белгілейсіз. Файл жіберу батырмасын басу арқылы өзіңіз дайындаған жиынтық бақылауды әр нұсқаға сәйкестендіріп салсаңыз болады. Оқушы жіберілген тапсырманы орындап, тапсырманың жауабын сізге жүктейді. Сіз жүктелген тапсырманы мұғалім басқару бөлімінен көріп, бағасын қоя аласыз. Мұғалім басқару бөлімінен 90-дық және бөлімдік жиынтық бақылаулардың базасын, мектепте тіркелген оқушыларды, өзіңіздің группаларыңызды және тапсырмаларды қосу бөлімшелерін көре аласыз. Ал білген академия порталындағы жиынтық бақылауларды жіберу үшін тапсырма жіберу бөлімшесіне кіріп, жаңа тапсырма қосу батырмасын басамыз. Группамызды таңдап, тақырыпқа атау беріп, уақытымызды белгілейміз. Онлайн тапсырма жіберу батырмасын басып, өзімізге қажетті сабақты таңдаймыз. Оқушы онлайн жиынтық бақылауын тапсырып болған соң, видеодағыдай тексеріп, бағасын қоя аласыз. Ал енді ісіңіз жеңілдеп, телефоныңыз бен компьютеріңіздің жады толмайды. Назарларыңызға рахмет!